Сәлем жүйесіз, етлетнотаны жылдызардың өмірде шоу жасайтын инстаньюз назарланыңызда. Бүгін жайраның жаңа бенебаянның Гүлназдың ырымын, айқынның түрін сөз етеміз. Жайраның қыздарынан жаңа бенебаян. Аталмыш топтың жуырдағана аймала шәніне түсілген су жаңа туындысы күні кеше жарық көрді. Айтпақшы, оны тыңдармандары асыға күткен еді. Топ мүшесі Алтынай Жолдыбаева да өзінің инстаграмдағы парақшасына бенебаян кезіндегі түскен суретін салып, біздің жаңа туындымызды тамашалаңыздар дейді. Ендеше қызықты бейнеклиптің толық нұсқасын тек біздің YouTube-тегі ресми Гаку TV каналынан тамашалай аласыздар. Қапы қалмаңыздар. Жайраның қыздары бейнебаяндарын жарнамалап жүрсе, Гүлназ Жұланова инстаграмдағы парақшасына ағаштың бұтағына шүберек байлап тұрған суретін салып, осылай шүберекті ағаштың бұтағына байласаң, арманың орындалады дейді. Соған қарағанда актрисамыз ырымға қатты сенетін сияқты. Гүлназ, егер арманың орындалып жатса айтарсыз, әй бірақ қайдам. Гүлназ Жұланова ырымға сеніп бұтаққа шүберек байлап жүрсе, айқынның жұмыспен басы қатуда. Себебі ол инстаграмына студияда отырған суретін салып, түріміз серьезный, себебі ән сондай серьезный дейді. Сіздің түріңізді серьезный қылған ол қандай ән болды екен? Айқын, шын ба? Жазда күліп жүреміз ба десек, мұңаятын болыппыз ғой, эх. Сонда яқы Samsung компаниясы да қызықты пост жариялады. Онда фантастикалық Samsung Galaxy S8 бен S8 Plus-ның ерекшелігі сөз етілген. Нақтырақ айтсақ, жаңа смартфонның әдемі дизайны мен ғажап функциясы бәрін таңғалдыруда. Сенбесеңіз тексеріп көруіңізге болады. Ендеше дүкендерге қарай асығыңыздар. Отандық жұлдыздар тағы қандай постмен қызықтырады екен? Оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.